Міне осының бәріне өз халқын сүйетін адам, өз халқымды бірдемесін білем деген міндетті түрде оқу керек. Оқымайынша құр далбаса болып, ана ру, мына руға бөлінсең, сол бөлінген күйінде тағы біреудің боданына, табанына түсеміз. Сол кезде бәрі быт-шыт болады. Біліміңде түкке керек жоқ. Енді Бексұлтан аға, енді мына кейінгі жастардың рухын көтеру үшін осы кітапты жалпы оқу керек қой. Оқу керек. Оқымайынша қалай білесің? Иә. Соны енді жастарға тіпті менімен таласу үшін оқу керек қой. Иә. Мына кісі сөйтіп айтады. Өтірген шығарайық деп оқу керек қой. Жалпы тарих бұл кітаптың өтірік екенін де дәлелдеу керек дейсіз ғой. Сонда да дәлелдеу керек. Ой, ана жақтың адамы, мына жақтың адамы деп көру. Өйтетін көресің, Махмұд Қашқариді де оқыма, одан ана жақтың адамы. Баласағынды оқыма, одан ана жақтың адамы болып келеді. Дулатиді де оқыма, одан ана жақтың адамы болып келеді. Сондай бола ма екен? Қазақты бөле жарып, өздері неге бұлар ондай болатынын білмеймін. Ол орыстаса бір ғана арыстың балаларымыз бәріміз 6 арыс дейді. Ара 2 ақ пен пан өлгеннен кейін, 4-еу қалғаннан кейін айтады ғой. 6-ау ала баса, 6 ауыздағы кетеді. 4-еу түгел болса төбеде келеді. Ара 2 бал өлгеннен кейін 4-еу қалғандағы өсиет қой бұның бәрі. Әңгімесі былай. Арыстың өзін таратып отырғанымызды кәдімгідей түсіндіру керек. Арыс дегеннің өзі, мысалы, мұра кісінің айтып отырғанысы, Геродоттың айтып отырған анахарсисі менен біздің ата шежірдегі арыс екеуі бір адам. Бір адам. Сондағы қылықтары, сөздері бәрі тұп-тура келеді. Кім айтады ғой, Геродот? Егер мен оны білетін болсам дейді, Илан Фирстің баласы оны сабыли өлтірген дейді. Көрдіңіз бе? Анахарсис. Мына ата шежіреде Қазыбек бек айтады, шетелден оқып, сол білімді жүзеге асырам дегенде, біздің арыс бабамыздың өзінің бауыры сабыр өлтірген дейді. Сабыр дейді. Бәрі дәлгіледі, тарихта өтірігі жоқ. Және бұны жазба тарих дәлелдейді. Бұны мойындамау деген сөз, өзінің қазақ екеніңді мойындамау. Қазақты сүйе алмайтындығыңды көріп тұрасың жағында. Бұл тоң мойындық. Ешкімге қажеті жоқ тоң мойындық. Тек зияны келетін тоң. Содан арылу керек. Одан басқа не айтуға болады? Енді кітаптың шыққанына 26 жылдай болды, 25 жылдай болды. Осы уақыттың ішінде біз мына мектеп оқулықтарына бұл кісі жайлы кіргізе алмай отырмыз. Бұл жайлы жөнде насихат берілмей отыр. Жоқ, бұл кісі жайында кірмеді, бірақ бұл кісі жазып кеткен Орбұлақ жеңісі кірді. Құдай қаласа. Міне Орбұлақ жеңісінің биыл 375 жылдығын тойлайды. Мемлекет тарапынан. Шымкентте ескерткіш қойылып жатыр. Жаркенттің кіреберісіне Орбұлақ ескерткіш қойылып жатыр. Өзі сол соғыс өткен жерде 2 ескерткіш орнатылды. Жәңгір ханның басына бір. Бұның бәрі қанша дегенменен мойындаушыларына шыққандығын көрсетеді. Еңбегі дейсіз. Мысалы, мына Талас Омарбеков деген тарихшы бар. 1-2 жерде жазған өзінің еңбектеріне Қазыбек Тауысардан сілтеме жасады.